Енді осы және өзге де ақпараттар жөнінде толығырақ. Алаяқ алдап соққан Астанадағы медициналық университеттің оқудан шығарылған студенттері алаяққа ұрынғандарын айтып зар қағып отыр. Білдей жоғарғы оқу орнынан бұл 117 студенттің жалған сертификатпен оқуға түскені анықталып, түгел шығарылған болатын. Полиция қазір іс қозғап, тергеу жүріп жатыр. Ал бұл былықтан шошыған білім министрлігі енді елдегі 130 жоғарғы оқу орнын түгел тексермекші. Мән-жайды тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Ербол Тұрымбеттен сұрайық. Ербол, армысың, студенттердің өздерінен сөйлесе алдың ба? Олар сертификатты сатып алмағанын қалай дәлелдемек? Армысың асыл, олар тек студенттер ғана емес, магистратураға түскендер де бар. Ешқандай ескертусіз аяқ астынан оқудан шығып қалдық деп шырылдап жүр. Барлық құжат өз тәртібімен тапсырылса, бұндай болмас еді. Ал олар алаяққа ұрынған екен. Қолында көз сендіретін құжаттар бар әйел талапкерлерге өз хабарласты. IELTS-тың оқуға түсерде қандай көмек беретінін жақсы білетін талапкерлер соған сеніп, тест тапсырып, сертификат алған. Біз тілдескен екі қыз тап сондай жағдайға ұрынған екен. Енді сол үстіне өкініп отыр. И вуз не проверял, и мы оказались жертвами. Оқу орны да тексермеген, біз де жапа шегіп отырмыз. Бізге хабарласқан әйелдің қолында мұғалімдердің қолы қойылған сертификаттар мен бізді сендіретіндей барлық құжаттары болды. Сол тест тапсырып, сертификатты сол әйелден алғанбыз. Олар енді оқудан шыққаны былай тұрсын, 117 студент мемлекеттік грантты пайдаланған үшін миллиондаған ақшаны мемлекетке қайтару керек. Ал университет табалдырған қайта көру бұйырмайын деп тұр. Университет оларды әйшаға қарамастан сабақтан қуған, яғни заңсыз жолмен оқуға түскендерін білген бойда әуелі 33 студентті, ал осыдан бірер күн бұрын қалған 84-ні оқудан босатқан. В процессе работы комиссии. Комиссия жұмысының қорытындысы бойынша біз қалған 84 студентті оқудан шығардық. Осыған байланысты мемлекеттің оларды оқытуға жұмсаған шығындарын түгел қайтаруы керек. Біздегі студенттердің барлығы грантта, тек 9-ы ғана ақылы негізде оқиды. Жақсы, студенттер жайы түсінікті делік. Ал оқу орны енді қайтпек. Жалған құжатты неге қабылдаған екен? Бар әңгіме осыған келді. Тірелет білім ошағының қазір басына қазір қара бұлт төніп тұр. Дауға қалған Астана медициналық университеті денсаулық сақтау министрлігіне қарайды. Енді білім және ғылым министрлігімен бірге университеттің ендігі тағдырын талқылап жатыр. Яғни қатаң шешім қабылдап университетті жауып тастауы да мүмкін. Айта кетсек, білім және ғылым министрлігі тексеруді былтыр жүргізген. Анықтай келсе, ағылшын тілінен тест тапсырып, IELTS сертификатын иеленген 117 студенттің құжаты өтірік болып шығыпты. Астана қалалық ішкі істер департаменті IELTS халықаралық сертификаттарын қолдан жасау фактісі бойынша тергеу жүргізіп жатыр. Қазіргі уақытта солардың 27-сі бойынша іс сотқа жолданып, сот шешімі шығып қойған, қалған 90-ға тарта іске қатысты әлі тергеу жүруде. Учитывая смягчающие обстоятельства. Сот қылмыстық істер бойынша шешім қабылдарда жазаны жеңілдететін жағдайларды ескерді. Оларға 25-тен 300-ге дейінгі айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Соның тек ең төменгі көрсеткіші ғана қолданылды. Осы жағдайдан кейін білім және ғылым министрлігі елдегі бүкіл жоғары оқу орындарын шұғыл тексеруге кірісетіндерін мәлімдеді. Сонымен бірге оқуға түсетіндердің сертификаттарын да жіті тексеру басталмақ. Алматы, тізгін өздеріңізде. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған астаналық тілшіміз Ербол Тұрымбет.